Арма телекөрермен эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Тоқтар ғалым бүгінгі хабарымыздың басты тақырыптары жайында. Шілденің 21 күні ел көлемінде бастау алған жақсылық жаршысы республикалық акциясы солтүстік Қазақстан облысына да жетті. Биыл Петропавлда жыл соңына дейін 6 саябақ пайда болады, олар шаһарға ерекше көрік бермек. Петропавлда жеке үйден 3 адамның мәйіті табылды, олар тілсіз жаудың құрбандары болды. Мемлекет басшысы Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының басқарма төрағасын қабылдады. Ахметжан Есімов қоры биыл наурызда дәрігерлер, полиция және әлеуметтік сала қызметкерлері үшін 6 миллион бетперде алуға қаржы бөлінгенін айтты. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаевқа денсаулық сақтау министрлігімен бірлесе атқарған жұмыстары туралы баян етті. 100 жедел жәрдем көлігі, 1000 оттегі концентраты, 50 өкпені жасанды желдету аппараты, 1000 импульсті оксиметр және 3000 вирусқа қарсы авифарир дәрісі сатып алынған. Ал енді елбасының тапсырмасына сәйкес Нұрсұлтан және Алматыда салынатын жұқпалы аурулардың алдын алу және бақылау емханаларының құрылысына қаржы бөлінетінін жеткізді. Ең көп зардап шеккен кәсіпкерлерді қолдау жөнінде ұсыныс әзірленуі керек. Үкімет басшысы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасына мұны 2 аптада атқаруды тапсырды. Сондай-ақ асқарма мен қаржы нарығын реттеу және дамыту жөніндегі агенттік пен қаржыгерлер қауымдастығына міндет жүктеді. Яғни тамыздың соңына дейін несие беру тетіктерін реттеп, кәсіпкерлік субъектілерімен іс-қимылды күшейтсін деді. Осы айда қарапайым заттар экономикасы бойынша жеңілдетілген несие бағдарламасымен 504 миллиард теңгенің 2200-ден аса жобасы мақұлданды. Тағы 300 миллиард теңгеге 1700-ге жуық жоба субсидияланды. Биоқауіпсіздік мәселелерін заңнамалық реттеу үшін тиісті заң жобасын әзірлеу қажет. Бүгін президенттің тапсырмасымен құрылған биологиялық қауіпсіздік жөніндегі кеңестің отырысын өткізген премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов осылай деді. Жетекші отандық ғалымдар мен сарапшылардың басын қосқан бейне конференцияда жалпы аталған саланың өзекті мәселелері қаралды. Әсіресе қазіргі пандемия жағдайында биологиялық қауіпсіздік саласын дамытудың маңызы зор деген Ералы Тоғжанов кеңес мүшелеріне жаңа технологияларды енгізуді, цифрландыруды, ғылыми жаңалықтарды, сондай-ақ болашақты болжайтын деректерді ескере отырып, биоқауіпсіздікті ілгерілету бойынша жүйелі ұсыныстар әзірлеуді тапсырды. Қазақстандықтардың 15% тегін негізде COVID-19-ға қарсы вакциналады. Бұл туралы денсаулық сақтау вице-министрі Людмила Бюрабекова мәлімдеді. Қазақстан үкіметі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен дайын вакцина сатып алу туралы келіссөздер жүргізіп жатыр. Әзірге әлемде клиникалық сынақтардың 3-ші кезеңіне өтуге рұқсат алған санаулы фармакомпаниялар бар. Еліміз халықаралық ұйымға міндетті өкпен алғашқы болып алатын қауіп тобындағы азаматтардың есебін ұсынды. Бұл созылмалы сырқаты бар 65 жастан асқан азаматтар және медицина қызметкерлері. Шамамен 2 миллионнан астам адам, сондай қажет болған жағдайда тегін вакцинадан өтетін азаматтардың саны халық санының 15%-нан 20%-ға дейін ұлғайтылуы мүмкін. Болжам бойынша бір вакцинаның құны 4-8 мың теңге аралығында болмақ. Мемлекет өкпеге 18 миллион теңге жұмсайды деп жоспарланған. Ал енді коронавирус пен пневмонияға шалдыққандар бойынша соңғы статистикаға тоқталсақ, өткен тәулікте коронавирустық белгілері бар пневмонияның 1424 жағдайы тіркелді. Ал осы күнге дейін одан қайтыс болғандар саны 120-ға жетіп отыр. Ковид жұқтырғандардың жалпы саны 97 мыңға жуықтап қалды. Вирусты жеңіп жазылғандар 70 мыңнан асса, 1159 адам одан қайтыс болды. Ел бойынша қазір 25 мыңнан астам адам ем қабылдап жатыр. Олардың 5364-і стационарларда, ал 19 мыңнан астамы амбулаториялық жағдайда. Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Ерік Сұлтанов қаламыздағы нысандардың құрылыс жұмыстарымен танысты. Халық қалаулысы салынып жатқан жаңа тұрғын үй кешенімен Қазақ театрында болып қайтты. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Биыл Петропавлдағы Жасөркен ықшам ауданында алғаш рет 18 қабатты баспана тұрғызылып жатыр. 108 пәтерлі тұрғын үйдің құрылыс алаңында болған сенат депутаты Ерік Сұлтанов мұндағы жұмыстармен танысты. Жоспар бойынша мердігер компания баспананы халық игілігіне 2022 жылы тапсырмақ. Водите его. Үйді тездетіп тапсыру қажет. 2021 жылы берілсе жақсы болар. Ол 5-10-20 бағдарламасына іліксе баспанасы жүрген азаматтар несиені 20 жылға алып, алғашқы жарнаның көлемі 10% болмақ. Өте тиімді. Сондай халық қалаулысы тұрғызылып жатқан
500 орынға шақталған 3 қабатты жаңы Қазақ театрының құрылыс алаңында да болды. Мұндағы жұмыстар 99 айында аяқталмақ. Тың мәдениет ошағындағы көрермен залын салуға Украина мемлекетінен арнай мамандар да шақыртылды. Кейін Ерік Султанов бұрынғы Калинин атындағы зауытына бас соқты. 100 шаршы метр аумақты қамтитын өндіріс ошағында дата-центр құрылмақшы. Бүгінде PP Solution жауапкершілігі шектеулі серіктестігі инвестор. Мұндағы ғимараттарды қалпына келтіру жұмыстарын да бастап кетіпті. Биыл олар бұл жерде дата-центр жобасын жүзеге асырмақшы. Мұнда үлкен архив құрылып, қажетті ақпарат сақталады. Өте қажетті орталық Қазақстанда ғана емес, жақын шетелдерде де сұранысқа ие болмақ. Ерік Султановтың айтуынша, облыс жылдан жылға дамып келеді. Көп жылдар бойы қаңырап тұрған кәсіпорындардың ғимараттары жаңартылып, қайта іске қосылып жатқаны әсіресе қуантады, дейді сенатор. Аманжол Нұртазин, Екатерина Белоусова, Райымбек Бигужаев, жаңалықтар қызметі. Коронавирусқа байланысты өңірлерде ситуациялық орталық құрылды. Соған қарасты 5 топ жасақталды. Олар жедел әрекет ету, азық-түлік медициналық препараттардың бағасын қадағалау және медициналық қызметтің сапасына аса көңіл бөлді. Жоспардан тыс рейд өткізді. Ситуациялық орталық 200-ге жоқ мекемені тексерді. Атап айтқанда, көлік саласы бойынша 43, қоғамдық тамақтану орны 69, азық-түлік дүкендері тек сервис барысында 50 шақты бұзушылық анықталды. Оның шеуі өріске, нақылап айтқанда санитарлық талапты елемей тұрғындар отбасылық мерекелерді тойлаған. Көпшілік санитарлық эпидемиологиялық жағымдылығы саласында және гигиеналық қалып тамалары бұзу жағдайлары болғанына байланысты заң талаптарын орындамай, әкімшілік құқық бұзушылық жасаған үшін жауапкершілікке тартылады. Осыған байланысты түсіндірме беремін. Жақсылық еткен алғыс орады. Шілденің 21 күні ел көлемінде бастау алған жақсылық жаршысы республикалық акциясы солтүстік Қазақстан облысына да жетті. Қайырымдылық шарасы Атамекен қоғамдық бірлестігі мен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бастамасымен ұйымдастырылып отыр. Басты мақсаты карантин кезінде мұқтаж жандарға қолғабыс көрсету. Акцияны облыстың 10-нан астам кәсіпкері қолдады. Олар қайырымды істің өтуіне мұрындық болып, өздері жасайтын тауарды әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға үлестіруге бел буды. Арнайы шәшектерге тек қажетті азық-түлік өнімдері салынды. Акция өңірдің 50 отбасын қамтымақ. Тың шара марафон ретінде өтуде. Солтүстік Қазақстан облысының кәсіпкерлер палатасы жақсылық жаршысы челленджін павлодарлық әріптестерден қабылдады. Павлодар өңірінен қабылдадық, одан әрі Маңғыстау өңіріне жібереміз. Бұл акцияның мақсаты қайырымдылық акция. Біріншіден жаңағы қоғамдық қор мен Атамекенім және кәсіпкерлер палатасы бірге ұйымдастыруда. Бұл қайырымдылық қордың мақсаты біріншіден жаңағы төмен отбасыларға және көпбалалы отбасыларға азық-түліктермен қамтамасыз ету. Бүгін біз 50-ге жуық отбасыны жаңағы азық-түлікпен қамтамасыз ету мақсатында жиналып отырмыз. Бұл акцияға және өңіріміздегі кәсіпкерлер белгілі тұлғалар қатысуда. Биыл Петропавлда жыл соңына дейін 6 саябақ пайда болады. Заманауи үлгідегі салынып жатқан демалыс орындары шаһардың бірнеше шағын ауданында бой көтеріп жатыр. Соның бірінде әріптесім Нұрбол Балғабеков болып атқарылып жатқан жұмыстың барысын көрді. Бұл Петропавлдағы Ойқала ықшам ауданы. Биыл мұндағы Потанин көшесі толық абаттандырылып жатыр. Бүгінгі күні қайың, шетен сынды ағаштар егілген. Сондай-ақ 150-ден астам ескі үй тегін жөнделуде. Атап айтар болсақ, үйдің сырты қапталып, қоршаулар орнатылуда. Биыл тұрғындардың өтініші ескеріліп, Потанин көшесінде жаңа саябақ пайда болады. Жалпы бұл көше ескі славян стилінде безендіріліп жатыр. Яғни мамандар ескі үйлердің келбетін сақтап қалмақша. Тіпті мұнда өткен ғасырлардан сыр шертетін шамдар да орнатылуда. Сондай-ақ Потанин көшесінде ашық аспан астында музей болады. Барлық жұмыстар демеушілік қаражат есебінен жүргізіліп жатыр. Отрабатывалось каждым жильцом. Жер үйді жөндемес бұрын тұрғындармен кездесіп, алдын ала келісіп алдық. Бүгінгі күні жұмыстың 60% орындалды. Тұрғындардың 95% дән риза. Осылайша қаланың кіреберісі ажарланбақ. Бүгінгі күнге дейін 50-ден астам ескі үйдің сырты қапталып қоршалған. Мұнымен қоса көшеттер егіліпті. Шілдеде отырғызылған көшеттер тамыр жайды. Олар солып қалмау үшін қажетті жұмыстарды жүргіздік. Нәтижесінде ешқайсысы сарғайып, қурап қалған жоқ. Бұл жақсы тәжірибе болды. Сондай-ақ біз жер үйдің қасбетін блокхаус және стоунхаус материалдарынан жасап жатырмыз. Жалпы биыл облыс орталығында 6 жаңа саябақ пайда болады. Демалыс орындары ерекше дизайнмен безендірілуде. Сәтін салса, барлық жұмыс 42 қазан айларында аяқталмақ. Нұрбол Балғабеков, Райымбек Бигужаев, жаңалықтар қызметі.
күн батысымен көше кезіп зуылдаған байкерлер тұрғындардың хығырына тиді. Мазамызды алды деп тәртіп сақшыларына арызданған тұрғындар тыныштықта қалаймыз дейді. Адамдардың мазасын алатын моташабандоздарға қарсы қандай шаралар қолданып жатыр? Келесі бейнематериалда көріңіздер. Күннің ыстығына байланысты тұрғындардың көпшілігі терезелерін ашып ұйықтауға мәжбүр. Тиісінше түн ұйқысы төрт бөлініп мазалар кетеді. Себеп түнгі жарысты жақсы көретін байкер сымақтар улап-шулап құлақ жаратын мотоциклінің даусымен азаматтардың әбден ығырын шығарған. Амалдың жоқтығынан полицейлерге хабарласыпты. Тәртіп сақшылары қоңырау түскен бойда сол ауланы бақылау қалады. Ал тамыздың 5-нен бастап мотоцикл иелеріне қатысты акция ұйымдастырыпты. Күні-түні рейд жүргізіп 5 азаматқа қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. Құқық қорғау саласы қызметкерлерінің айтуынша тұрғындардың тыныштығын мотоциклдерден бөлек басқа да транспорт иелері де бұзады екен. Сегодня провели рейдовые мероприятия. Бүгін тыныштықты бұзуға қатысты рейд өткіздік. Нұрсұлтан Назарбаев пен Кәрім Сөтішев көшесінің қиылысында ВАЗ-2112 автокөлігінің иесі темір тұлпарын оталған күйінде қалдырып кеткен. Тиісінше машинаның дыбысы жақын маңдағы тұрғындардың мазасын алған. Автокөлік иесіне қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. Ал мына азамат көлігін жақында ғана сатып алыпты. Онымен әрлі-берлі жүрген соң кемшіліктері байқалып, қатты дыбыстар шығара бастаған. Ну, остановили меня за нарушение тишины. Прогрел глушитель. Машина не новая. Екі күндік рейттің нәтижесі бойынша тәртіп сақшылары тыныштықты бұзуға қатысты 110 дерек анықтады. Нұрсұлтан Тілектесов облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Петропавлда жеке үйден үш адамның мәйіті табылды. Олар тамыздың 6-сынан 7-сіне қараған түні баспаналарында өрт шығып, ұйқыларынан оянбай тұншығып қаза болған. Жер үйдің күйіп жатқаны туралы ақпарат төтенше жағдайлар департаментінің түнгі 2:29-да түседі. Апат орнына нөмірі 4-ші, нөмірі 3-ші өрт сөндіру бөлімінің мамандары шығады. Олар Шорс көшесіндегі 24-ші үйдегі қызыл жалынды бірден сөндіруге көшеді. Өрт баспананың жанындағы сарайға артынша көрші тұрғын үйге көшкен. Қызыл жалын 141 шаршы метр аумақты шарпып үйдің 80%-ына зақым келтірген. Оқиғаның куәгерлері, яғни көршілері баспанада адамдардың бар екенін айтты. Тексеріс барысында 1988 жылғы отағасы және 2011-2015 жылы туған балалардың мүрдесі табылады. Қызметкерлермен, өрт сөндірушілермен үйдің ішінен сағат 2:51 минутте бірінші бала 2011 жылы тумасы балан денесі табылды. Бір минуттен кейін екінші баласын балан денесі табылды 2015 жылы. Және сағат 2 сағат 55 минутте үйдің иесін денесі табылды. Ішіне кіргенде енді балалардың денелері әкесі мен бір баланың денесі жерде жатқаны табылды. Мынау спальный помещение дейміз ғой. Екінші баланы кроватьтің жатқанын. Ұйықтап кеткен ғой. Шешелер үйінде болмаған. Шеше келгенде шешесі мынау үйдің қасында жүрген. Елімізде тұңғыш рет Абай күні аталып өтпек. Айтулы дата 10 тамызға белгіленді. Ел үкіметінің қаулысымен белгіленген бұл мереке қазақтың айнасы, болмысы болып саналатын ұлы ақын, ойшыл, ағартушы және қазақ әдебиетінің негізін салушы Абайды дәріптеуге бағытталып отыр. Барлығымызға мәлім, биыл Абайдың туғанына 175 жыл. Осы орайда жоспарланған шаралардың барлығы онлайн режимде өтпек. Мақсат карантиндік тәртіпті сақтап, адамдардың денсаулығына қауіп төндірмеу. Тамыздың 10 күні Абай күніне орайластырып көптеген іс-шаралар өткіземіз. Соның бірі облыстық жасағындар мүшайрасы. Ол жасағындар мүшайрасына біздің аудандарымыздан, қаламыздан 10-нан астам жастар қатысатын болады. Өлеңдер келіп түсіп жатыр. Сонымен бірге тікелей эфирде көптеген іс-шаралар болады. Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ саз драма театрының ұйымдастыруымен Абай жаны деген музыкалық үлкен қойылым болады. Петропавл нан тоқаш комбинатының особыйнан сатып алды. Акцияға қатысты науқан барысында түрлі сыйлықтар Инстаграмда тікелей эфирде таратылатын болады. Особый акциялық нанын тек қаламыздың сауда орындарынан ғана емес, аудандарында да сатып алуға болады. Аталған шара қай күнге дейін жалғасын таппақшы, әріптесім тарқатып айтады. Кәсіпорынның 1933 жылдан бергі тарихы бар. Ал особый наны осымен 50 жыл бойы шығарылып келе жатыр. Осындай жарты ғасыр тарихы бар ұйыным науқаны 2 айға созылады. Тамыздың 4-ті бастау алып, 10-шы қазан күні аяқталмақшы. Комбинат ұйымдастырып жатқан акцияға қатысу үшін тұрғындарға қандай шарттарды орындау керек? Акционные купоны
помещаются в пакет вместе с хлебом. Науқанға қатысу үшін особый нанын сатып алу керек. Нанның қаптамасына купон жапсырылған қағазды көресіз. Купонды кесіп, толтырып, қорапқа салу керек. Олар барлық сауда орындарында сатушылардың үстелдерінде немесе сауда алаңында орналасқан. Особый наны ең көп сұранысқа ие өнімнің бірі. Сондықтан да кәсіпорында күн сайын бұл нанның 10 тоннасы шығарылады. Өнімнің бірегейлігі жартылай фабрикаттың жетілуі үшін артық ештеңе пайдаланылмайды. Этот хлеб лет 50 мы уже выпускаем. Біз бұл нанды 50 жыл бойы Островскийдің дәстүрлі технологиясымен сұйық аштықылардан жасаймыз. Аштықыларды өзіміз өндіреміз. Олар табиғи отандық шикізаттан жасалған. Технологиялық процесс шамамен 5-6 сағатқа созылады. Қала тұрғындары да особый нанын ерекше жақсы көріп аламыз дейді. Кейбірі науқан басталғанын естіп, өз бақтарын сынамақшы. Я покупаю булку хлебокомбината всегда. Мен үнемі осы нанды сатып аламын. Отбасымызбен жақсы көреміз. Акция туралы естіген соң қатысып көрейін деп ұйғардым. Бүгін купонды толтырып, тиісті жерге апарамын. Каждый день покупаю хлеб особый. Особый нанын күн сайын сатып аламын. Науқан жайлы интернет желісінен білген соң қызығып қатысып көруге бел будым. Бағалы сыйлықтардың бірін ұтып аламын деген үміттемін. Осылай өздерінің сатып алушыларын қуантып жүрген нан тоқаш сауытына алғысымды білдіремін. Жеңімпаздар науқанның соңғы күні 10 қазанда Петропавл нан тоқаш комбинатының инстаграм парақшасында тікелей эфирде анықталады. Онда теледидар, өтік, шаңсорғыш, ұялы телефон секілді бағалы сыйлықтар ойнатылады. Ал бас жүлде 500 мың теңге. Дана Калиева, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі. Ал өңірдегі орта арнаулы оқу орындарының бірінде еңбек нарығындағы сұранысқа сай жаңа мамандық түрлері ашылуда. Мысалы, гуманитарлық техникалық колледжді биылдан бастап болашақ туристік агент тафта электршілерді оқытады. Ағайынды Павел мен Иваның қызығушылықтары бір екен. Компьютер және бағдарламалауды жетік меңгеріп алмақшы. Бозбалалар әкесімен еріп келген Сергей Шишкин ұлдарының таңдауына құрметпен қарайды. Колледжді таңдау кезінде қаржылық жағын ескерген. Сами просто были заинтересованы. Екі олым колледжде оқуға ынта танытты. Компьютерге, компьютерлік бағдарламалауға қызығушылықтары зор. Үнемі ізденіп жүреді. Осы колледжді әдейілеп таңдап келдік. Менің ойымша, мұнда тәжірибелі мамандар жұмыс істейді. Екіншіден, оқу тегін және жатақханасы бар. Мен 6 баланың әкесімін. Табысым соншалықты мол емес. Балаларымды коммерциялық топтарға бере алмаймын. Көп балалы отбасылардың балаларына ыстық тамақ тегін беріледі. Сондай-ақ жетімдер мен мүгедектерге жеңілдік қарастырылған. Оларға айына 30 мың теңгеден шәкіртақы төленеді. Гуманитарлық техникалық колледж жанында 250 орынға шақталған жатақхана бар. Бір орынға айына 6 мың теңге төлейді. Қазіргі таңда талапкердің біразы жұмысшы мамандықтарын таңдап жатыр. Еңбек нарығында әсіресе туризм, автоэлектршілерге сұраныс еселеп артуда дейді нарықты зерттеушілер. Мы в этом году набираем. Биыл жаңа мамандықтар ашылды. Автоэлектрші және туристік агент мамандықтарына талапкерлерді қабылдаймыз. Радиоэлектроника және байланыс мамандығы бар. Бұл мамандықтар еңбек нарығында жоғары сұранысқа ие. Осы жылы негізінен 9-шы сыныпты тәмамдаған оқушылар қабылдануда. Бірінші курсқа түскен түлектер колледж қабырғасында оқиды. Ал жоғары курстар қашықтықтан білім алатын болып шешілді. Орта арнаулы оқу орнынан диплом алғандардың 80% тұрақты жұмысқа орналасатын көрінеді. Берік Қасен, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі. Tour of Sacklerland 2020 халықаралық веложарысының бірінші кезеңі солтүстік Қазақстандық Вина-Астана мотор шабандозы Евгений Федоровтың жеңісімен аяқталды. Жарыс Румынияда өтіп, біздің құрама жалпы командалық есепте бірінші орынға жайғасты. Сондай-ақ біздің жерлесіміз Матвей Никитин тау жолдарының үздігі классификациясында көш бастап тұр. Айта кеткен жөн, жерлес шабандоздардың бұл карантиннен кейінгі алғашқы жеңістері. Жарыс 2 күнге созылады. Қыз-келіншектерден жасақталған Қуаныш волейбол клубы жаңа маусымға әзірлікті бастап кетті. Шектеу шараларына байланысты жаттығу жұмыстары ашық аспан астында өткізілуде. Құраманың жоспары туралы тілшіміз айтады. Бапкер Азамат Есімовтың қоласына жаттығатын қыздар өткен жылы чемпионатты 4-ші орынмен тәмамдаған болатын. Қатарға 3 ойыншы жаңадан қосылған. Құрамаға оңтүстіктен Антонина Рубцова мен Людмила Исаева қабылданыпты. Команданың орташа жасы 23. Бас бапкердің айтуынша спортшылар бабында жүлделі орындарға таласуға мүдделі. В этом году задача стоит попасть в призы. Биыл жүлделі орындардан көріну міндеті тұр. Ел ішіндегі жағдай оңалса, волейбол ойындары қыркүйекте басталады. Дайындық шаралары кестеге сай атқарылуда. Биыл Суперлигада жалпы 10 команда қатысады. Осы жылы ойынға Жетісу және Тараз қосылады.
Осы жылы Екатерина Михайлова команданың капитаны болып тағайындалды. Спортшы Ресейден бірнеше жыл бұрын келген. Состояние команды отличное, все уже втянулись. Команда бабында жаттығуда қыздар белсенділік танытады. Сырттан келген Людмила Исаева және Светлана Парукова командамызды жеңістерге жетелейді деген үміттемін. Құрама 42 айының соңында Қазақстан Республикасы кубіне қатыспақшы. Қазан айында Суперлигада медаль үшін ойнайды. Кездесулер жоспарын жарыс ұйымдастырушылары жуық арада әзірлемекші. Берік Қасен, Кирилл Потемкин, Самат Есенғали, жаңалықтар қызметі. Бүгінгі айтар хабарымызды осы алда орай болжамы. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.